Теміртау қаласында тазы иттердің көрмесі өтті. Оған Қарағанды мен бірнеше елді мекеннен асыл тұқымды ит асыраушылар қатысты. Шараның мақсаты таза қанды тазыларды анықтау. Ол үшін арнайы сарапшылар тобы жұмыс істеді. Жалпы тазы иттер қандай болады? Қазақ үшін жеті қазынаға жататын құмайды кімдер асыраған? Соңғы жылдары тазы тұқымын сақтауға баса көңіл бөлінуде. Бұл бағыттағы жұмыстардың аяғы алсын, мамандардан тілшіміз Руслан Нұрланұлы біліп көрді. Сюжет көрейік. Анна Кондратьева өзі Джек деп ат қойған мұна тазыны 2017 жылы көшеден тауып алған. Сол кезде волонтерлықпен айналысып жүрген ол итті арнайы орынға апарып тапсырам деп ойлаған. Бастапқыда әлжуаз болған күшікті күтіп баптап, ұнап қалған соң өзіне қалдырыпты. Кейін өзгелерден бұл жай ит емес, таз екенін білген. Джек для меня в любом случае будет особенный. Джек мен үшін ерекше. Оның жаратылысынан, тазалығынан текті ит екенін түсіндім. Айтқаныңды екі етпейді. Көп нәрсені түсінеді. Бұрынғыдай бұйыра сөйлеудің қажеті жоқ. Жай айтсаң болды. Қазір жеті жастан асты. Анна Кондратьева өткен жылы Астанада президент Қасым Жомарт Тоқаевқа тазының күшігін сыйға тартқан. Ал кейін қызметтік сапармен Қазақстанға келген Франция президенті Эммануэль Макронға да осындай таза иттер тарту етілді. Франция президенті Эммануэль Макронға мемлекет басшысы қос бірдей тазы тарту етті. Бұл біздің атсалысуымызбен Қарағандыдан алынған күшіктер. Олар Парижге жеткізілді. Жуль және Жанна атты тазылар қазір Макрондар отбасының сүйікті иттері. Көрмеге көбішінен іріктелген 10-ға жуық таза келінді. Мамандардың айтуынша әлемде иттің 400-ден астам түрі бар. Соның ішінде жемтігін қуып жететін жүйрігі және ешелінің бірі осы таза. Осы жақын арада халықаралық орталық қазақ ит тұқымы тазыны мойындады. Былтыр бір жылдай сол стандартын жасауға тазының атсалыстық бүкіл кинологический орталықтар, мамандар, эксперттер, заводчиктер қатысты. Көрмеге қатысушылардың бірі Рамазан Садықұлының көк құс атты иті бас жүлдені жеңіп алды. Ақсақалдың айтуынша 6 жасынан таз итке жаны құмар болыпты. Қазақ болғалы тазыдан айырылған емес. Тазы төбет бұл қазақпенен бірге қайнатқан. Кигіз үйде мысал үшін орын өзінің орны тулақ деген болады терідің. Сол тулақтың үстіне жатқан өте қасиетті құрметтеген бұларды. Енді жақсы тазы ер азаматтың құнында 50 жылға дейін тұрған қасқыр алып сондай атақты болған тазыларды қыздың қалың малында да берген. Елімізде қазақы ит тұқымдарын сақтау және өсімін молайту туралы заң қабылданғалы бұл бағыттағы жұмыстар жүйеленіп келеді дейді Рамазан Ақсақал. Келешек ұрпақ үшін мұның маңызы зор деп біледі. Руслан Нұрланұлы, Сайлау Игіліков, Зарина Зопухар, Қарағанды облысы, хабар.